жастар, мейірімді жандар қоғамда көп әрине. Бір мысал болсын, естеріңізде шығар, биыл 2 мамырда Нұр-Сұлтан қаласында орналасқан жатақханалардың бірінен үлкен өрт шықты. Оқыс оқиға салдарынан 350 адам үйлерін тастап қашуға мәжбүр болды. Иә, көпшілікті аяғынан тік тұрғызған төтенше жағдай болды. Бұл расында бір қуантарлығы адам шығыны тіркелген жоқ. Ал осы өрттің шыққанын алғаш көріп, тиісті орындарға хабар берген Акбар Жүрікбаев есімді полиция инспекторы болатын. Құқық қорғау саласының қызметкері дер кезінде әрекет етіп, тілсіз жаудан тұрғындар өмірін арашалауда өжеттік танытты. Иә, Акбар мырза, өрт сөндірушілер келем деген шәріптестерімен бірге балаларды және мүмкіндігі шектеулі жандарды қауіпсіз жерге шығарады. Оқиғадан кейін көп ұзамай батыр азамат ел президентінің ерлігі үшін медалімен марапатталды. Иә, адамдар үшін жанын пида етуге дайын тұрған тәртіп сақшысының бүгінгі тірлігін әріптесіміз Әділжан Бауыржанұлы таспалап қайтқан болатын. Бейне сюжетке кезек берейік. 2 мамыр Акбар үшін әдеттегідей кезекті жұмыс күні болатын. Өзіне берілген әкімшілік аумақты аралап, күнделікті қызметін атқарып жүреді. Кенеттен көпқабатты үйдің бірінен өрт түтінін байқайды. Сол замат жаңағы бірден жедел құтқару қызметкерлеріне қоңырау шалдым. Сонымен өзіміздің басшылыққа хабарладым. Оларда жаңағы ондай өртті көргенде әрине қорқыныш болады, бірақ жаңағы жаныңдағы адамдар жаңағы айқайлап бәрі тұрғаннан кейін жаңағы уже өзің полиция қызметкері болғаннан кейін үстіңде жаңағы осы формамызды киіп жүргеннен кейін жаңағы қорқыныш жаңағы өз жайына қалады да жаңағы ішке кіріп кеттік біз балалармен бәріміз. Сол жерде ең бірінші кезекте жаңағы кәмелетке толмаған балалар жаңағы мүгедек адамдарды шығаруға әрекет жасадық. Ол жаңағы біздің әкімшілік аумақ болғаннан кейін қай үйде кім тұрғанын білесің. Барлығы 28-дей адам шығардық. Ал мына медаль Акбардың сол күнгі ерлігінің еленгенін айғақтап үйінің төрінен орын алды президенттің атынан. Бірақ Акбардың жалындаған отқа қойып кеткенде медаль алуды ойламаған анық. Оны жетелеген тек мейірімді жүрегімен өз ісіне деген адалдығы. Қорқыныш болғанмен жаңағы бұл ол қадамға бару менің азаматтық міндетім деп ойлаймын. Сол себепті сол жерге кіріп адамдарды алып шықтық. Менің жұмысымда жаңағы кімде болса осы қадамға баратын еді. Күні-түні қырағы қызметте жүрген тәртіп сақшысының отбасына уақыты аз қалады. Десек те 4 перзентіне үлгі өнеге болуға тырысып бағуда. Айолы жары да қоғам тыныштығын күзеткен отағасының қажырлықты қажет ететін жұмысына түсіністікпен қарайды. Жолдасымның жұмысы кішкене ауырлау дегенмен бізге уақытын бөледі. Балаларға да тәрбие беріп үлгереді, сабағына қарайды. Жұмысы қанша ауыр болғанмен мінесі өзімізге жайлы десем болады. Бүгінде Акбар қызметін әдеттегідей жалғастыруда. Учаскелік полиция инспекторының жұмысы басқармадан тапсырма алудан басталады. Таңғы 8-ден түнгі 10-ға дейін бекітілген әкімшілік аумақтың тыныштығына, қауіпсіздігіне жауапты. Біз өзімізге белгіленген әкімшілік аумаққа келе жатырмыз. Бұл жерде жаңа председатель КСК-ның кіріп, сол жерде бір күннің ішінде қандай жағдайлар болды, соны білеміз. Қай үйге кіру керек, кіммен сөйлесу керек, соны біліп аламыз да, сосын тұрғындардың үйлеріне барып, тұрғындардың өзімен сөйлесеміз. Учасковый инспектор, мен сіздің учаскелік инспекторыңыз болам. Аты жөнім, визиткам, қандай да жағдай болса, осы номерге хабарласасыз. Қылмыс пен құқық бұзушылықтың алдын алу тәртіп сақшысының қоғам алдындағы айнымас міндеті. Олар тұрмыстық, қоғамдық заң бұзушылықтарды болдырмауға тырысып бағады. Олар халық, яғни сіз бен біз үшін жанын пида етуге дайын. Ал ол үшін әр қызметкердің бойында көпшілдік, тіл табысу және мейірімдік сияқты қасиеттердің болғаны артықтық етпейді, дейді Акбар.